Bolat'tың әңгімелері Болат ақындығымен қатар тілге жүйрік, сөзге шешен, әзіл қой, қуақы болған адам. Бір байдың мырзасы 3-4 жолдасын ертіп, қулық салыстырмақ болып Болаттың үйіне келіп түседі. Болат кедейлігіне қарамастан қонақ жай адам екен. Мырзаны жолдастарымен қарсы алып қонағасы әзірлейді. Болатты сөйлеткісі келген мырза сөз бастайды. Бөке дейді ол. Осы бір дуадақ деген қыз өте семіз болады ғой. Не жеп семіреді десем, тас жейді екен ғой. Бір жылы бір дуадақ атып әкеліп сойып қарасам, ішінен жұдырықтай көк тас шықты депті. Ол рас депті Болат. Менің де мылтық ұстайтын өнерім бар еді. Таудан бір дуадақ атып әкеп, әжеме бердім сойыңыз деп. Өзім үйге кіріп кеттім. Аздан кейін әжем, Болат-ау, Болатжан деп дауыстаған соң шықсам, дуадақтың бөтегесінің ішінен құлағы жоқ, қызыл аяқтың үстіңгі құлағы шыққан екен. Сол бір ай бұрын біздікінен жоғалып еді депті. Мырза Болаттың шешіле сөйлегеніне қызыға түсіп, Бөке, осы қазақта бір мақал бар. Семіздікті қой көтереді дейді ғой. Меніңше семіздікті қой емес, жылқы көп көтеретін сияқты. Бір жылқы соғымға сойдым, сіз көрген жоқсыз. Саған өтірік, маған шын. Сол биенікі мынандай шықты деп қарсын керіпті. Ол рас депті Болат. Қазақ бір-екі қонаққа да қой сойып алуға ыңғайлы болсын, семіздікті қой көтереді деп мақтай салған. Семіздікті қой емес, жылқы көтеретіні рас. Бір жылы мынау хақолдар бір сарала айғыр сатып әкеліп қойып едім. Сен көрген жоқсың, саған өтірік, маған шын ғой. Әлгі айғырдікі мынандай шықты деп қарнын жазып көрсетіп, жұдырығымен мырзаның мұрнына салып қалды. Мырза тұра киініпті. Асықпаңдар, ас жеп кетіңдер деп Болат бәйек болыпты. Рахмет, асықсыз едік, сізге сәлем бере келіп едім деп мырза жолдастарымен жүріп кетіпті. Жолдастары мырзаға, қулық салыстырамын деп келіп едің ғой, асына қарамай кеткенің не деп сұрапты. Сендер түсінбеген екенсіңдер ғой, Болаттың қулығы менің қулығымнан құлаш жарым артық шығып, бір шеті мұрныма тиіп, мұрнымды бұзып кетті депті мырза. Тауық шақыра жүремін. Болат бір жылы алысқа жолаушылап бара жатып, бір ауылға келіп, рұқсат сұрап қонған екен. Жатарда үй иесіне айтыпты, мен тауық шақыра жүремін депті. Салқынмен жүргісі келіп жатқан қонақ бір ұйықтап, қайта ояна беріпті. Сыртқа шығыпты, атын суарып әкеліпті, шақырар тауық болмапты. Ағашта қонақтап отырған тауықтан әтешті ұстап, сөмкесіне салыпты да үйге келіп, қамшысын іздепті. Үй иесі оянып кетіп, бұл кім, қонақпысың депті. Иә, мен едім, жүргелі жатқан дейді. Үй иесі, тауық шақырарды жүремін деп едіңіз ғой, ертерек емес пе дейді. Шақырса шақырар, шақырмаса жолда шақырар деп жүріп кетіпті Болат. Үй иесі ертеңінде бірақ біліпті, әтешін алып кеткен екен. Үйдің ауасы. Шілде айының шыжған ыстық бір күнде иттер шабаланып қоя береді. Кедей үйінің кезінде жыртық тесік аз болсын ба, Болат тесігінен сығалап қараса, бір топ солдаттылар үй сыртына жақындап қалған екен. Қасында ауылдың би шоралары бар екенін танып, жалма-жан алдарынан шығып, аман саулық сұрасқаннан кейін, қош келдіңіздер, үйге түсіңіз дейді Болат. Бұлардың ішінде бейтаныс, жасы 50-лер шамасында біреуі болады. Киіну әлпетіне қарағанда сұлтан тұқымынан екені байқалып тұр. Ол ақ жібек орамалмен желпініп тұрып, қабағын тыржита Болатқа қарап,
Sizдің үйдің ауасы жақсы ма, салқын ба деп бош қал сұрай бастапты. Қасында тұрғандарда бұған Болат не деп жауап берер екен дегендей Болатқа қараса қалады. Болат жер мен көкке көз тастап тұрып, мына біз тұрған жер мен сонау көк аспанның екі ортасы менің жыртық үйімнің кеңдігінен аумақты болу керек. Соншама кеңшілікті ауасын сізге тапшылық етіп тұрғанда, менің үйімнен не рақат таппақсыз деп мырс етіп күліп жіберіпті. Бейтаныс әкім өзінің кәудіреген шалдан сөз таппай жеңілгеніне қатты сасып, әрі ыза болып. Біз сенің үйіңнен қонағасы деп қарық боламыз деп келгеніміз жоқ еді-ау. Жол сұрап келдік дей салыпты жалтарып. Болат беттеріне таңдана қарап, сіздер сияқты ұлықтар сұрағанда амал қанша? Мына төккен гүлдің ар жағында екі сарғасқа жол бар. Таңдап алыңыздар деп